Сәлем, достар! Бүгін біз бетті ағартатын супер маска жасайтын боламыз. Бұл ингредиенттер барлығы үй жағдайында табылады. Біріншіден, біз жұмыртқаны аламыз. Жұмыртқаның сарысын әдемілеп келесі біздің ыдысымызға салып аламыз. Екінші, лимон. Лимон ол адам ағзасына да, адамның бет терісіне өте пайдалы, ағартқыш қасиетке ие. Сонымен қатар С дәрумені құрамында өте көп. Адамның бет терісіне С дәруменінің пайдасы да мол, оны барлығыңыз білесіздер деген ойдамын. Үшіншіден, біз кофені пайдаланамыз. Кофенің құрамында да ағартқыш қасиетке ие элементтер бар. Барлығын көргендеріңіздей, видеодағыдай әдемілеп араластырып шығамыз. Барлығын араластырғаннан кейін оны бетімізге біркелкі етіп жағуымыз қажет. Міне, көріп тұрсыздар, мен толықтай жағып жатырмын. Сіздермен бірге болғандарыңызға рахмет. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.